34 жастағы Дулат Бөгенбаев Қызылорда облысының тумасы, мектепті тәмамдағаннан кейін өңірге қоныс аударған. Мұнда Ақтөбе медицина колледжіне оқуға түсіп, мамандық алды. Оқалаушы Ақтөбе медицина орталығына жұмысқа орналасты. Біздер массаж барлық түрінен жасай береміз. Мен білмегенімді, мысалы, старший медсестра Лиза Сайлыбаевна бар. Сосын өзіме массажды қалай істеу керек, адамға қалай не істегенде, мысалы, басында енді ол менде тықтық не болмайсың. Басында өзіміздің физиотерапевтім бар. Ләззат Исламовна сол кісі көрсетеді. Былай жасайсың, былай жасайсың, сонымен айтуымен, сонымен жасап, сонымен қазір енді тфай-тфай қазір жақсы пациенттердің көңілінен шығып жатырмыз. Пациенттердің көңілінен шығып, әйтеу, ол адамдар іздеп келіп алады кейбіреуі. Ол екі баланың әкесі, әріптестері Дулаттың еңбек қорлығы мен антына адалдығын үлгі тұтамыз дейді. Оған келген, бір келіп кеткен пациент тағы да келгісі келіп, ізденіп, Дулат жасап жатыр ма, Дулат бар ма деп келіп жатқан пациенттер өте көп. Қазір мына пандемиямыз басталғаннан бері Дулат массажист отделение, қазір массаж кабинеті жабылғаннан кейін бастап ол при қабылдау бөлімінде санитар болып жұмысқа ауысты. Ол отпускіде болып, отпускіден шығам деген кезде біз қой жоқ, сен жұмыс жасама, сен үйде бол, ауырып қаларсың деген сөзге бізге жоқ, мен өз қол көмегімді көрсетемін, өзімнің қол күшімді беремін деп ұсыныс жасап қабылдау бөліміне санитар болып ауысты. Содан бері сол жақта жасап жатыр пациенттердің бәрі рахметін жаудырып, оларға психологический поддержка жасайды. Оның сөзі бар бір, саспа, бәрі жақсы болады, бәрі күшті болады, жазылып кетесің деп рентгенге алып барады. Дәрігерлер қауымы қашанда құрметке лайық, аурумен күресте алдыңғы шепте жүріп, дертті жеңуге жұмыла күш жұмсады. Ақы үшін емес, халық үшін еңбек ететін медицина мамандарына мың алғыс. Әсем Самбаева, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.